Братан, сен класста қаншаншы атаман болдың? Класста? Иә. Е, мен мектепте бірінші атаман болған, мектепті ұстағанмын мен. Дегенде деп шошитын кәдімгі. Елдос мектепте қаншаншы атаман болды? Қақтың атаманы чмо едің ол мектепте. Қыз адамдар таяқ жеп жүретін даже. Баяғыдан бері осындай толықпен. Е, кім толық деді? Мен спортивный болғанмын. Е, кішкене үйленгеннен ғой семіріп кеткен. Елдос денемді бұрыннан спортивныймын дейді, сол рас па? Қайдағы спортивный еді? Бұрыннан сондай табақта едім, әркімнен таяқты жеп жеп, денесі мынандай болып ісіп ісіп ісіп, груша болып кеткен ғой. Шыныңды айтшы, қанша қызың болып еді баяғыда? Мына оның цифры әлі шыққан жоқ математикада. Мамасы, баяғыда Елдостың қанша қызы болып еді? Қақтың қыздары талай барған қыздарға подарок. Мен барған ешқайсысын қарата алмай қойдым, не подаркасымен, не түрімен қарата алмай қойдым. Мә, мам, ондай емес қой. Ассалаумағалейкум, братан. Уағалейкум. Кеше туған күн болған, пақан машина берді. Е, құтты болсын. Бүгін права алайын деп жатырмын. Қалай сонда, е, елдегі бірінші права, сосын машина. Е, бірақ бәрі де сондай болып кетті. Не болды, не айтайын деп едің? Братан, машинаны бірінші рет айдайын деп тұрмын ғой. Сол бір нәрсе болып соғып алған жағдай болып жатса, алдын ала жазылып қояйын деген ғой. Ha, онда сен примерно бір сағаттан кейін келе берсең. Ей, қой, братан, мен өзім білемін ғой. Бір сағат несі? 2-3 апта десем құлаққа кіреді. Енді мен 5 жылдық тәжірибем болғаннан кейін айтып тұрмын ғой саған. Қазір қолым тимейді, давай бара бер, аман бол. Жұмысым көп менің. Буду погибать молодым, буду погибать. 13 секунд. Мынау нағыз жаңа рекорд. Сен тура Усейн Болт болдың ғой, бауырым. Бүгін енді счет сен төлейтін шығарсың. Так, біз не жедік өте? 5 теңге қосып жібер, брат, төлей сал. Счетты бүгін сен төлейтін шығарсың енді. Брат, мен сен төлейді деп, саған сеніп, досым ғой деп, саған сеніп келдім ғой, брат, алда келмейтін едім, брат. Бір тиын ақшам жоқ менің, брат. Все, ладно, брат, онда өзім төлей саламын. Онда бір шашлык қосып жіберейік, брат, иә? Қарын тойда. Брат, счетты бүгін сен төлейтін шығарсың. Ой, ана қара. Мына жердің счетын өзің төлеп тастайтын шығарсың. Ой, қазір не еді, рекламасын жасап, тегін жеп кетеміз, брат. Сіздің счеттарыңыз. Қарындас, мені танымадыңыз ба? Анау мал вайнер сізсіз ба? Жоқ, ол мен емес. Так, счет қанша? В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200. Е, тұр былай качеляда. Бля, не үшін мен качельде отырмын ғой? Е, дворда любойынан сұра, бұл менің качелям. Тұр, сука. Братан, тұр ғой анаған качель десейші. Неғып бұған жабысып қалдың? Е, оған көтім сыймайды менің. Давай, тұр, давай, ебать. Тек қана менің качелям. А нам все равно, а нам все равно. А нам все равно. Гуля! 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 Қайрат! Қайрат! Гуля! Қайрат! Вроде нормальный жігітсің е. Сонда не Қайратпен? Жоқ, ей, сен мына төртінші этаждағы Гуляға келіп тұрсың ба? Иә? Мен соны ағасы Қайрат шақырып жатырмын, қазір сені көрсе, Қайрат! Қайрат! Қайрат, мына Гуляға келіп Терпила, терпила! қашып баратыр. Ассалаумағалейкум, братан. Уағалейкум. Кеше туған күн болған, пақан машина берді. Е, құтты болсын. Бүгін права алайын деп жатырмын. Қалай сонда, е, елдегі бірінші права, сосын машина. Е, бірақ бәрі де сондай болып кетті. Не болды, не айтайын деп едің? Братан, машинаны бірінші рет айдайын деп тұрмын ғой. Сол бір нәрсе болып соғып алған жағдай болып жатса, алдын ала жазылып қояйын деген ғой. Ha, онда сен примерно бір сағаттан кейін келе берсең. Ей, қой, братан, мен өзім білемін ғой. Бір сағат несі? 2-3 апта десем құлаққа кіреді. Енді мен 5 жылдық тәжірибем болғаннан кейін айтып тұрмын ғой саған. Қазір қолым тимейді, давай бара бер, аман бол. Жұмысым көп менің. Буду погибать молодым, буду погибать. 13 секунд. Мынау нағыз жаңа рекорд. Сен тура Усейн Болт болдың ғой, бауырым.